мысалы орамалды сөйтіп дауласқанша неге біз онда сондай бір 10-20 қыздарды сөйтіп орамал тартқызып көріп сөйтіп барып сосын бір жыл тексермейміз рухани дәрежесін, орамалсыз бір класты алып мен соны ұсынып отырмын. Солай неге мешітте молдалар сөйлемейді, тыйым салмаңдар? Өйткені деген орамал таққан адамның санасы, ұяты тірі болады, сана сезімі толық болады деп олар біледі ғой. Неге олар айтпайды? Қазақ халқында дінді Құдай басқарған. Біз тек қана құдайшыл, Құдай арқылы біз қандай дінді меңгеруіміз керек, қай заманда қандай болу керек екенін біз соны Құдай арқылы біліп отқанбыз. Кезінше қазір енді діннен мемлекет биліктегі бөлік дегеннің өзі дінді біз басқарушымыз деген. Сондықтан дінді адамдар басқарғаннан кейін осы жағдайға келеді. Сондықтан сол биліктің айтқанымен жүру ол міндетті. Неге андай аурулар, осылардың бәрі мына мидың піспей қалғанынан болып отыр. Қазіргі осы мына еркектің жалаң бас жүруі аяннан кітабын ажыраумен байланысты, яғни жан тазармайды, әйелдердің жалаң бас жүруі жан өспей қалды, көбеймей қалды, кәні жан жоғалды. Сондықтан қазақта ондай орамал тон болмайды, жол болады деген. Ол неге айтқан? Яғни орамал саған тон болып, болғандай тондай жылу бермейді. Оны бірақ жол болады деген сол өлілерменен байланыста тұрады мінекей. Бұл аралдағы емші баланың анасымен бір купеде келдім. Бірақ оны түсіп қалғаннан кейін білдім солар екенін. Анау бүйрегі ауырып кетті, біреуін көз көріп кетті, біреуін өліп кетті, бірақ онан ол тағдырда тұрған нәрсе түзелмейді. Тағдырдағы нәрсені түзелмей, адам ол тұқым қуалап кете береді анауру. Ол баласына ұсады. Мен өзімді бір ала жіберген бір тыншы ретінде сезінемді. Әйелдердің жатыры сол ең соңғы бар қуаттарының өндіруші, яғни әлемнің жарығы әйелдерден пайда болады. Біз енді соған келдік та соны жойдық мінекей. Соны жойғаннан кейін енді ар жағында шамалақ қалды. Егер дос қалтымызбен бағытымызды кете берсек, біз ұлт түрінде жойыламыз. Ашық айту керек, өте қауіпті жағдайда жүрміз ау деймін. Осы қазақ жаңа әбілайдың айтатын сөзі, келіп мен келіп Назарбаевты отырғызам деген сияқты әңгіме айтады да. Осында саясатқа кіріп кеттік қой, айта салайын. Ол деген айналамды алағанғылам деген сөз ғой. Сондықтан мен ойлаймын, қазір Назарбаевты жаңағы отырғызбау керек, оны қазір құтқару керек деп ойлаймын. Өйткені ол деген қазақтың тағдырымен байланысты. Оның тағдыры біз елбасымызды қудалап басқаша қылып түрмеге отырғызып ол неған, біз қазақтың тағдырына карма дейді, жаман жүк пайда болады да. Сондықтан болашақ бұл айналып келіп ертең 100 жылдан кейін ба қайталанады, біздің ұрпақтарымыздың басына түсінеді. Бір ұйым, бір партия, бір нәрсе құру керекпес пе? Халықтың ішінен шығатын, мысалы елбасына 40 күн келісіп шілде дейді да, таза осындай сондай тамақ беріп мына бой өрісін тазартатын болса, 40 күннен кейін бүкіл өзінің қателігін тауып алып басқаша шешім қалдырады да. Жастардың өзі керемет білімді деп біздерді боқтап тұрып комментарий жазады да, енді ол қайдан білсін өзіне алланың қарғысын жүктеп жатқанын. Оның реакциялары дұрыс реакциялары да, былай қарағанда ой мында қуып кеткен деген реакция, ол дұрыс реакция. Өйткені білейін ба, аруақ бар екеніне қазақ сенеді, бірақ аруақ сөйлейді, аруақ батасын жеткізеді дегенде шалқасынан түседі ғой, ой мында жынды ғой дейді. Бірінші рет сізді кездескенде менің реакциям қандай болды? Мен сізді тыңдап отырмын, не айтып отыр дедім да. Иә, солай болады. Дым түсінген жоқпын, бірақ мында бір нәрсе бар дедім да. Мында қазақтың ішінде осындай адамдар қалған екен деп сондай ой келді да, бара бара жайлап жайлап сізді түсіне бастадым. Ол бірінші біздер үшін өзіміздің проблемамызды ешкім шешпейді, өзіміз шешу керекпіз. Жеті жарғы деген не? Осы миы піспегеннен бүкіл обыраулары сонан пайда болып жатыр. Бүкіл мына өкпе ауруларының бәрі бірінші мидан басталады да. Бізден де таза, бізден де Құдайға жақын олар өлілер ғой, көптің тілеуі. Сондықтан сен өлілердің жолын ата жолы, мешіттен айырмашылығы біз тікелей өлілердің ризалығын алу үшін қызмет қыламыз.